Су тасқыннан зардап шеккен мақтаралдықтарға Нұр Отан партиясының Алматы облыстық филиалының атынан көмек келіп жетті. Бұл жетісулықтарда мақтаралға келген екінші қайырымдылық керуені игі шараға Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалының төрағасы Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың бастамасымен жүзеге асып отыр. Төрт жүк көлігіне тиелген көмек 82 тоннаны құрайды. Оның ішінде құрылысқа қажетті қызыл кірпіш, газоблок пен құрғақ қоспалар бар. Сонымен қатар қайырымдылыққа атсалысқандар қатарында халық қалаулылары, белгілі меценаттар, Нұр Отан партиясының мүшелері мен жасотандық еріктілер де бар. Бүгінгі таңда Алматы қаласының Нұр Отан партиясының бастауымен біздің осы төтенше жағдайға байланысты құрылыс заттары келіп жатыр. Оның ішінде 7000 данадай құстар, құрылыс және 20 тонналық пеноблок дейді, сондай кеп отыр, және қабырға сылауға қажетті 20 тонналық құрылыс заттары кеп отыр. Алматы облысы, аудан әкімдіктері және Алматы облыстық Нұр Отан партиясының қолдауымен Мақтарал өңірінде орын алған төтенше жағдайға байланысты арнайы құрылыс материалдарынан көмек келді. Міне Түркістан өңірінен біз қабылдап алдық. Біз дегеніміз осындағы облыстық штаб, сонымен қатар Түркістан облысында орын алған жағдайға байланысты еріктілер штабы құрылған болатын. Сол еріктілер штабының бүгінгі белсенділері. Қазіргі таңда 7000 дана кірпіш, сонымен қатар 20 тонна пена блок, сонымен қатар 20 тонна құрылысқа қажетті сместер. Бұны қазір түсіру барысындамыз. Кеше жолға шыққан, бүгін осында болды. Жуырда ғана аса қомақты көлемде гуманитарлық көмек жолдап үлгерген жетісулықтар бұл жолы да жомарттықтарын көрсете білді. Керуенді Мақтаралға шығарып салған Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Жүргенбаев жетісулықтар Мақтаралмен бірге екенін, гуманитарлық көмекті екінші мәрте жөнелтіп жатқанын хабарлады. Жалпы қазіргі жұмысқа арнайы техника жұмылдырған себепті бала саны 10 бала арнайы артып беруге, түсірісуге көмектесіп жатыр. Жалпы еріктілер штабы сол 2 мамыр күні құрылған болатын, 3-нен бастап өз жұмысын бастады. Олар арнайы бекеттер салу, одан кейін осындағы халықтың азық-түлік жеткізу, гуманитарлық көмектерді жеткізу, сонымен қатар облыстық штабқа түскен гуманитарлық көмектерді жайғастыру, жеткізу, әр штабтың өзінің тетіктері бар. Сол тетіктерге, арнайы пункттерге және сонымен қатар үй туысқандардың үйінде тұрған отбасыларға жеткізу көмектерін атқарды. Және біздің еріктілер штабының тағы бір жұмысы қазіргі күйзеліс психологиялық сатыда тұрған адамдармен жекелей жұмыстарды жүргізуді процесінде ұйымдастырды, яғни психологиялық көмек берді. Жалпы осы уақытқа дейін Алматы облысынан Мырза Шөлге келген гуманитарлық көмек көлемі 400 тоннаға жақындады. Ал одан өзге аймақтардан да ат терлетіп азық түлік алып келген керуендердің қарасы көп. Алыстағы ағайындардың аманаттары Атакенттегі қоймаға жинақталып жатыр. Жанар Әуез, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасы.